Арқа төсінде бой көтерген алып шақардан аттың белін суырпастан осы аптада тарихи шақарға халық қалаулары табан тіреді. Сенат депутаттары бұл жолы елбасының бес әлеуметтік бастамасының орындалу барысына бақылауға арнайы ат басын бұрған. Қараша сайлаған қос палата өкілі келген сәттіні қала мен ауданның еңбек ұжымдарымен кездесіп, кәсіпорындардың тыныс тіршілігімен танысты. Бүгін сапар барысында халық қалаулар алдымен Байзақ ауданындағы Лесняк жеке кәсіпкерлігінде болды. Аталмыш кәсіпкерлік елбасының бес әлеуметтік бастамасының төртінші бағытта шағын несие беруді көбейту бойынша қолға алынған. Сүт өнімдерін өңдейтін мекеме мемлекеттен 18 миллион теңге алып өрісін кеңейткен. Қазір күнделікті 14 тонна тауар шығаруға қауқарлы. Ауданның 25 азаматы да тұрақты жұмыспен қамтылған. Сондай-ақ бұл кәсіпорын қосымша кооперация құрып 100-ден астам шаруаның басын қосып, өнімдерін өткізіп табыс табуына септігін тигізуде. Әрі қарай кеңес мүшелері 15-ші шағын ауданда болды. Делегация мүшелері 7-20-25 бағдарламасы аясында тұрғызылып жатқан 5 қабатты тұрғын үйдің құрылысымен танысты. Жыл соңына дейін тапсырылуы тиіс бұл үйлердегі пәтер саны 800. Тиісінше үй кезегінде тұрған 15 мыңнан аса адамның алдағы уақытта 9 мыңын жаңа пәтермен қамтамасыз ету көзделуде. Бес әлеуметтік бастаманың берекелі боларына бағдарма қатысушылары сенімді. Президентіміздің бес әлеуметтік бастама бойынша 7-20-25 бағдарлама бойынша үйге қол жеткізейін деп отырмын. Мен ойлаймын, осы қарапайым халыққа, жастарға өте маңызды құжат қабылданды. Президентімізге үлкен алғыс айтқым келіп отыр. Осы бағдарлама бойынша біз баспанаға қол жеткізіп отырмыз. Сонымен бірге халық қалаулылары аталған бастаманың үшінші бағыты бойынша Тараз инновациялық гуманитарлық университетінің студенттер үйін қайта құру жұмыстарымен танысты. Оқу ордасы ағымдағы жылы студенттерді жатақханамен қамтамасыз ету мақсатында үлкен ғимаратты сатып алып, қазіргі кезде күрделі жөндеу жұмыстарын жасауда. Келер маусымда 200-ге жуық студентті жатақханамен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Бастаманың төртінші әлеуметтік бағыты да Жамбыл жерінде жемісін беруде. Мәселен, оған Тарасы кәсіпкер Тұрсынай Байғабылова дәлел. Мемлекеттік бағдарлама арқылы төмен пайызбен 14 миллион теңге алып, өз ісін ашқан. Бүгінде сән салоны халыққа қызмет көрсетуде. Осылай әулиеаталық әлеуметтің әлеуетін байқаған депутаттар бастамаға оң бағасын беріп, риза екендіктеріне жеткізді. Жамбыл облысы бойынша басқа да өңірлермен бірге алғанда бұл бес бағдарламаның жүзеге асырылуының, бес бастаманың жүзеге асырылуына кең көлемде атсалысуда. Жаңа кішкенде келеңсіздіктер, кішкене мәселелердің ол жолай шешілетін мәселелер, негізі бастамасы жақсы болғаннан кейін аяғы да жақсы болады деген біз сенімдеміз. Сондай-ақ жұмыс сапарының нәтижесі бойынша аймақтарда бес әлеуметтік бастаманы іске асыру барысында талдау жасалынатын болады. Ол үкіметке дейін жеткізіліп, елбасының алдында жасалынатын баяндамаға негіз болмақ деп атап өтті қоғамдық кеңес мүшелері. Дархан Бақытбек, Дәулетбай Нұрмахан, 7-7 News.